2020 жылға жоспарланған облыстың бюджеті 343 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде 85,5 миллиард теңге республикалық бюджеттен түскен. Еңбек бағдарламасы аясында 5 миллиард теңгеге 290 жоба, ал дипломмен ауылға бағдарламасы аясында 1 миллиард теңгеге 260 жоба әзірленбек. Келер жылдың облыстық бюджет шығыны 28 миллиард теңгеге артқан. Жалпы қазына қаржысының негізгі бөлігі инфрақұрылымдарды дамытуға жұмсалмақ. Сондай-ақ әлеуметтік салаға да басымдық берілмек. Оған 15,5 миллиард теңге қарастырылған, дейді жауапты мамандар. Ал білім саласына 45 миллиард теңге бөлініп отыр. Оның 26 миллиарды республикадан қарастырылған. Қазынасына түсетін сомасы азайған мәдениет, спорт және туризм басқармалары. Бұдан бөлек келер жылдың жоспарында Абай Құнанбаев пен Әл-Фарабидің мерейтойын, Ұлы Отан соғысының 75 жылдығын өткізу шаралары да тұр. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына, Әл-Фарабидің 1150 жылдығына арналған, тағы да осындай шараларға арналған іс-шаралардың өтуіне байланысты қаржы жоспарланды. Спорт саласы шығындарында 5,9 миллиард теңге сомасында қаржы қарастырылды. 2,5 миллиард теңгесі осы салада еңбек ететін қызметкерлердің жалақысына қаралса, 1,4 миллиард теңгесі басқармаға қарасты 18 мекеменің шығындары. Бюджетті бекіту кезінде баса назар аударылған мәселе аймақты газдандыру. Жауаптылар келер жылы 86 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады деп отыр. Ал ауыл ел бесігі пилоттық жобасы арқылы 3 ауданға 3,1 миллиард теңге бөлінген. Сонымен қатар 2,4 миллиард теңге Қордай, Меркі және Саудакент ауылдарына субсидия ретінде келер жылы беріледі. Ауыл Қазақтың қасиетті құт мекені, қайнар көзі, алтын бесігі. Елбасы бастамасымен іске асырылып жатқан ауыл ел бесігі жобасының аясында 2020 жылы 2,4 миллиард теңге қаралып, Жамбыл, Шу, Қордай, Мерке, Сарысу аудандарының елді мекендері көркейе түсетін болады. Тағы бір өзекті мәселе көрші қырғыз елінен келетін су болып тұр. Өйткені өзендер Айырқалпақты ағайынның жерінен бастау алады. Сондықтан қажет мөлшерді жібер деп айту қиын, дейді сала мамандары. Айта кету керек, былтыр ғана елімізден Қырғызстанға 75 миллион теңге қаржы аударылған, бірақ көршіміз су көлемін ұлғайту үшін тағы да қосымша қаржыландыру сұрап отырған көрінеді. Ақсәуле Әбітай, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.